Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin, vel akibatu lil muttaqin, ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in, amma ba'd. Assalamu aleykum, ardakta ağayın, kürmetçi cemaat. Juma mübarak olsun, Ramazan ayı barşamızda berekeli olsun, tutkan orazamızda Allah kabul etsin, Allah osu aydın ұлы сауаптарын баршамызға нәсіп етсін. Алла қаласа, бүгінгі жұма насихатымыздың тақырыбы бес парыздың бірі зекет жайында болмақ. Әуелі зекет дегеніміз не? Осының мән мағынасын ашып алсақ. Зекет сөзінің екі түрлі мағынасы бар. Біріншісі тілдік мағынасы. Яғни зекет дегеніміз тілдік лексикада тазару, өсу, өну, арту, және береке деген мағыналарды білдіреді. Екіншісі, шариғаттағы терминдік мағынасы. Шариғатта зекеттеп, нысап көлеміне жеткен дәулеті бар мұсылман кісінің Алла разылығы үшін байлығының бір бөлігін жылына бір рет Құранда көрсетілген топтағы адамдарға беруді айтады. Бұл дүниеде Алла Тағаланың пендесіне берген рызық несібесі әркелік. Мәселен, біреулер байлықпен өмір сүрсе, енді біреулері кедейлік тауқыметін кешіп, таршылықпен ғұмыр кешеді. Алайда екеуі де бұл өмірдегі Алла Тағаланың адам баласына берген сынағы. Өткен Алла Субханаху ва Тағала қасиетті Құран Али Имран сүресінің 26-шы аятында قُلِ اللَّهُمَّ مَلِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ Мұхаммед бұлай деп айтты. О мүлік иесі болған Алла, сен қалаған жанға мүлік бересің. Сен қаламасаң, сол мүлікті оның қолынан алып қоясың. Сен қалағаныңның абыройын арттырасың, қалағаныңды қорлыққа саласың. Барлық игілік бір өзіңнің игілігіңде, сенің құдіретің барлық нәрсеге толық жетеді деген. Міне, Алла қалаған пендесінің рызық несібесін мол етіп байытады, қалаған пендесінің ғұмырына кедейшілік береді. Кім осы сынақты сабырлығымен, табандылығымен еңсерген болса, және дәулетіне шүкір етіп, ақысын берген болса, Құдай Тағала ол пендені ерекше сый сипаттармен марапаттайды. Сонымен зекет ислам дінінің негізгі тіректерінің бірі және ол бірнеше мәрте намаз құлшылығымен қатар келген. Мысалы, Құран-ы Кәрімнің Бақара сүресінің 43-ші аятында وَاَقِيمُ الصَّلَاةَ وَاَتُ الزَّكَى намазды толық орындаңдар және зекет беріңдер деген. Сонымен қатар Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям зекет жайында буниял исламу аля хамсин шахадати алла илаха илля ва анна мухаммадур расулуллах ва иқамис сала ва итаиз зака ва сауми шахри рамадан ва хаджил байт. Ислам бес нәрсеге негізделген. Алладан басқа құдай жоқ екендігіне және Мұхаммед оның елшісі екендігіне куәлік беру, намазды орындау, зекет беру, Рамазан оразасын ұстау, шамасы келген кісіге Алланың үйіне қажылық ету деген. Дініміз ислам қашанда бауырмалдыққа, жанашырлыққа, адамгершілік пен гуманизмге негізделген салауатты қоғам құруды мақсат ететін дін. Зекет мұсылмандарға Алла Тағала тарапынан бес парыздың бірі ретінде жүктелді. Парыз дегеніміз дәлелдермен әмір етілген діни міндеттер. Парыз деп бекітілген істерді айтамыз. Сондықтан парызды қандай да бір себеппен орындамау жауапкершіліктен босатпайды. Сол үшін зекет туралы сөз қозғағанда оның парыздығын жете түсіну маңызды.
Яғни зекет барлық адамға бірдей парыз емес. Оның да өзіндік шарттары мен талаптары бар. Мысалы, зекет беру мынандай жағдайда парыз болады. Біріншісі мұсылман болу. Екіншісі нисап көлеміне жететін байлыққа ие болу. Үшіншісі зекет берілетін байлықтың көбейіп отыруы. Төртіншісі зекеті берілген байлыққа бір жыл толуы. Бесіншісі қарызы болмау. Расында дәулетті мұсылмандардың жылына бір рет малының, дүние мүлкінің, дәулетінің 40-тан бір бөлігін зекет ретінде беруінің астарында үлкен мән жатыр. Тарқатып айтар болсақ, қоғамға қарасуға, қайырымдылық жасауға, өзгеге көмектесуге үлкен септігін тегізеді. Хакім Абай атамыз руза, намаз, зекет, хаж, талассыз іс, жақсы болсаң, жақсы тұт, бәрін тегіз дейді. Міне, зекет ғибадаты адам баласына қайырымды болуды, өзгенің мұқтажын бөлісуді үйретеді. Алла Тағала қасиетті Құранның Бақара сүресі 110-шы аятында وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ Намазда толық орындаңдар, зекет беріңдер. Өздерің үшін ілгері бір жақсылық жолдасаңдар. Оны Алла қасында табасыңдар. Шынында Алла не істегендеріңді толық көруші деген. Шынында да бұл өмір дән егу алқабы болса, ақырет сол дәннің жемісін көретін мекен. Халқымыз не ексең, соны орасын деп текке айтпаса керек. Мұсылман адам тілін кәлимаға келтіргеннен соң, сауапты істерін мейлінше көбейту керек. Бірде бір кісі келіп, мен тілімді кәлимаға келтіріп, бірақ амал етпесем, жәннатқа кіремін бе деп сұрайды. Сонда Уахаб ибн Мунаббих, тіліңді кәлимаға келтіргенің ол қолыңдағы кілтің. Ал кілтіңнің тістері ізгі амалдар, тісі жоқ кілтпен есікті қалай ашасын деп жауап берген екен. Құрметті жамағат, ендеше зекет кімдерге беріледі? Алла Тағала қасиетті Құранда кімдерге зекет беру керек екендігін былайша баяндайды. Иннамас садақату лил фуқарай والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم анығында садақалар, зекеттер, жоқ жітікке, кедейлерге және оған зекетті жинауға қатысты жұмыс істеушілерге жүректері бұрылатындарға, ислам дінін жаңа қабылдағандарға, құлдарды азат етуге, қарызы барларға, Алла жолына және жолда қалған жолаушыға, Алла тарапынан белгіленген парыз ретінде осыларға тән Алла бәрін білуші аса дана деген. Сонымен зекет аятта айтылғандай мынандай кісілерге беріледі. Біріншісі мұқтаждарға. Мұқтаж дегеніміз бай болып саналмайтын, нысап мөлшерінде дүние мүлкі жоқ адамдар. Екіншісі кедейлерге. Кедейлер деп ештеңесі жоқ адамдарды айтамыз. Үшіншісі зекет жинаушыларға, яғни зекетті таратуға, жеткізуге тағайындалған кісілер. Төртінші жүректері жұмсарған кісілерге. Бұл ислам дінін жаңа қабылдағандарға, дінді енді түсініп жатқан кісілерге. Бесіншісі құл азат етуге. Алтыншысы борышы бар кісілерге. Яғни қарызы бар кісілерге. Дүние мүлкі нысап мөлшеріне жетпейтін қарызы бар адамдар. Жетіншісі Алла жолындағы адамдарға. Бұлар Алла жолындағы дін қызметкерлер. Сегізінші жолаушыға, өз елінде дүние мүлкі болса да жолда
akşasız kalıp koygan kişiler. Zekat kimlerge berilmeydi? Zekat berer kezde mına retti saktau kerek. Birincisi, özünün äke şejesine ata ajelerine berilmeydi. Ekinci, öz ul kızlarına jäne olardan tarağan nemereleri men şöberelerine berilmeydi. Üçüncü, äl auqatlı bay adamlarga berilmeydi. Dördüncü, Müslüman emes kişilerge berilmeydi. Besinci, yerli zayıptılar bir-birine bermeydi. Zekat berudün de özündük artıqçılığı men mol savabı var. Zekat ibadatının Müslüman ömüründe alatın orny men atkaratın kizmeti ayrıqça. Zekat mal mülükten, karjıdan, altın kümüsten jene sauda zattarından berilet. Olardın nisap mülçeri erkelik. Meselen, altının belgilengen nisap mülçeri 85 gram bolsa, kümüstün nisap mülçeri 595 gramdı kuraydı. Sol sekilde koy, eşki, sıyır men tüyesinde 4 tülük maldan da belgilengen nisap mülçeri her türlü bolıp belgilengen. Negizinen zekat berudegi en basti maksat, özüne berilgen nıgmetti pendenin sezinuwi әрі соған шүкір етуі. Сондықтан, зекет беруші кісі мынандай ерекше сауапқа кенеледі. Біріншіден, зекеті берілген мал мүлкіне, жиған дәулетіне Алла Тағала берекет береді. Рызық несібесін, байлығын одан сайын арттырып қояды. Алла Тағала Тәубе сүресі 103-ші аятында «Хуз мин әмвалихим садақатан тутахирухум» Otuzak kihim biha, künalarından tazarıp, malları kubeyip, bereketteni üşün, olardın mallarından sadaka zeket al degen. Ekinciden, zeket her türlü apattan, pale jaladan, auru sırkaudan saktaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mallarında zeket beru arkalı korgandar, aurularında sadaka beru arkalı yemdendir. Bastarına keletin palege, тілейтін дұғаларыңмен дайындалыңдар деп айтқан. Үшіншіден, зекет қоғамдағы жағдайы төмен кедей пақырлардың тұрмысының түзелуіне септігін тигізеді. Яғни, қоғамда кедейшілік жойылып, қайыршылыққа жол бермеудің алдын алады. Мұнымен қоса кедей кепшіктің, мұқтаж адамдардың бай кісілерге деген теріс пейілінен, қызғанышы мен жаман ойдан арылтады. Себебі Алла Тағала Хашр сүресі 9-шы аятта "Умай юқа шуха нафси фа улайка хумул муфлихун" кім өзінің сараңдығынан сақталған болса, міне солар табысқа жетушілер деген. Сондай-ақ ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам зекет исламның көпірі деп бай мен кедейдің зекет арқылы бір дастархан басына жиналатындығын ишарат еткен. Осылайша зекет арқылы қоғамның бірлігі мен тұтастығы, тұрақтылық пен тыныштықтың қалыптасуына мүмкіндік орнайды. Халқымыз, батыр болсаң, жауыңа найзаң тисін, бай болсаң, халқыңа пайдаң тисін деп қайырымдылықты жоғары бағалаған. Әсіресе, дәулетті жандардың сараңдығын айтып, қайырсыз адам сараң құм ішіндегі шөлмен тең. Қайры мол адам суаты шалқар көлмен тең деп сынаған. Зекеттің әдептері. Бірінші, таза көңілмен беру. Кімде-кім зекет беретіндігін мұқтаж кісіге міндеттенетін болса, және бергенін сөз етіп тіл тигізсе, зекетінің қабыл болмауы қаупі бар. Алла Тағала қасиетті Құран Бақара сүресінің 264-ші аятында Я айюхаллазина аману ла тубтилу садақатикум бил манни вал аза каллази юнфику ма лаху риа ан-наси ва ла юмину биллахи вал яумил ахир. О иман келтіргендер, мал дүниесін адамдарға рия үшін жұмсап, Аллаға және қиямет күніне сенбейтін біреу секілді садақаларыңды міндетсініп және ренжіту арқылы зая кетермеңдер деген. Екінші,
ең жақсысын беру. Құранда Алла Тағала Бақара сүресі 267-ші аятында уа иман келтіргендер. Тапқандарыңның және біз сендерге жерден шығарып бергеніміздің жақсыларынан садақа етіп жұмсаңдар. Әрі көздеріңді жұмып тұрып болмаса өздеріңде алмайтын нашар нәрсені жұмсауға талпынбаңдар. Алланың аса бай, өте мақтаулы екенін біліңдер деген. Үшінші, көпшіліктің көзінен жасырып беру. Алла Тағала Бақара сүресі 271-ші аятында егер садақаларыңды ашық түрде берсеңдер жақсы. Ал егер оны бергендеріңді жасырсаңдар және оны кедейлерге берсеңдер, ол өздерің үшін қайырлы деген. Құрметті отандастар, қадірлі жамағат. Осы тұста айта кету керек. Бүгінде зекетімді қайда берсем болады деген мұсылмандар үшін 5 парыздың бірі зекет ғибадатын елімізде толыққанды әрі жүйелі орындауына жағдай жасалған. Айталық, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы арнайы зекет қорын құрған. Қор өз қызметін ашық жүргізіп, жыл сайын халыққа есеп беріп, ақпарат құралдарында жариялап келеді. Зекет қоры арқылы жеке тұлғалар үшін де, қоғам үшін де көптеген мәселенің түйін шешу мақсат етілген. Құрметті жамағат, Алла Тағала баршамыздың ниетімізді, тілегімізді қабыл етсін. Жұма мұбарак болсын. Алла елімізге, халқымызға амандық берсін. Қасиетті Рамазан мұбарак болып, тұтқан оразамыз қабыл болып, Рамазанның ұлы сауаптарын, Рамазан айының оразасының сауабын, қадір түннің сауабын, түнгі құлшылықтың сауабын Алла сізбен бізге баршамызға нәсіп етсін. Бүгінгі біз жұма насихатымызда зекет жөнінде айттық. Алла Тағала зекет нысабына жеткен кісілердің беріп жатқан зекеттерін қабыл етсін. Алла Тағала оларға еселеген сауаптар нәсіп етсін. Зекет нысабына жетпеген кісілерге Алла зекет нысабына жететіндей байлық нәсіп етсін. Зекет беретін сауапты нәсіп етсін деп Аллаға дұға етемін. Құрметті момын мұсылмандар, әрине қазіргі кезде зекет бергісі келген адамдар зекетін қайда берсем болады деген ой туындауы мүмкін. Егер де зекет жөнінде толыққанды тағы да мәлімет білгісі келетіндер болса, онда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанында арнайы зекет қоры бар. Олардың телефондары бар. Олар мекенжайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында орналасқан. Сол телефон нөмірлері арқылы немесе Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына барып, тағы да қосымша ақпарат алуларыңызға болады. Жалпы бұл өмір сынақ болғаннан кейін жаратушы Жаббаремыз бізге бірімізге дүние беріп сынайды, бірімізге дүниемізді аз беріп сынайды. Бұның барлығы сынақ, құрметті ағайын. Алла баршамызға жар болсын, тілегіміз қабыл болсын. Әрқашан жақсылықта, қуанышта жүзесуді Алла сізбен бізге нәсіп еткей. Уа ахиру дауана, әнил хамдулиллахи раббиль аламин. Аллаху акбар.